Челябі-Новосібір таш жолының 635-ші шақырымы, яғни Мағжан Жұмабаев ауданы Чистая ауылы маңында белгісіз біреулер Hyundai Accent маркілі жеңіл көлікке 2 мәрте оқ атқан. Оқиға желтоқсанның 18-і күні болған. Полицейлердің мәліметінше зардап шеккендер жоқ. Көлік облыстық білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментіне тиесілі болып шықты. Машинаға 25 жастағы қала тұрғыны жауапты болған. Оның сөзіне қарағанда желтоқсанның 17-сі күні сағат кешкі 10-дар шамасында көлік істен шыққан. Сол себепті ол мемлекеттік нөмірін шешіп алып, көлікті жолдың жиегіне қалдырып кеткен. Полиция департаментінің баспасөз қызметі мен білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшылығы болған жағдайға түсініктеме берді. Аталған факты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 202-ші бабы 2-ші бөлігі, яғни бөтеннің мүлкін қасақана жою немесе білдіру бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері осы қылмысты жасаған қылмыскерлерді анықтау бойынша жедел іздестіру іс-шараларын жүргізуде. Негізі мереке күндері, демалыс күндері және жұмыс уақытынан кейін қызметтік көлік қолданылмайды. Бірақ бірнеше рет жүргізуші ескерілгенмен осы демалыс күндері қызметтік көлікті рұқсатсыз алып Мағжан Жұмабаев ауданына туысқандарына барған. Көлік жүргізушін жұмысқа алған кезде міндетті түрде департамент тарапынан материалдық жауапкершілік туралы келісімшарт жасалды. Сондықтан тергеу жұмыстары аяқталғаннан кейін көлікті ол өз тарапынан жөндеу керек.